Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это только моложе. Не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Это же все площадь Брежнева забита толпой. Но Тарнава еще поднимают. Давайте мы ждем подкрепления. Ждем. Елімізде егеменділік жетуінде Алматыда болған мына қазақ жастарының баспен үн көтеруінен басталған желтоқсан оқиғасы ғой. Оны мен өте маңызды оқиға деп есептеймін. Қанша айтылғанмен, жазылғанмен 1986 жылғы осы желтоқсан оқиғасы әлі тиісті бір өзінің таза бағасын алған жоқ. Қаны таза, қаны ойнайтын қазақ дегенде сол уақыттағы интеллигенциялардың барлығының өзінің жүрегінің түбінде жатырған шығар. Осы баға алмай келе жатырған өзінің тиісті бағасын. Сосын тырнақ астынан кір іздейтін заман болды ғой. 16 миллион қазақ тұрғанда, Россиядан алып келіп, бір орысты әкеліп қойғаннан біз қарсы болдық. Соған қарсылық білдірдік. Оны біз енді әлі күнге дейін жасырмаймыз. Әр ұлттың өзінің басшысы болу керек. Сол кездегі көрген қиындықтардың бәрінде, мысалы осындай мұқаңдай ер азаматтар болмағанда, осындай тағдырға, осындай бір өзгеріске қиындықтан шығармедім. Сол қарапайым адамға өзінің қазақи жүрегімен, қазақи жаңағындай ерлігімен бүткіл сол жердегі орталық комитетіндегі бюро мүшесіне қарсы шығып, қой осы жігітке көмектесейік дегені менің әлі күнге дейін мінеки есімде, сол жүрегімде сақталып, қазаққа деген, өзінің ұлтына деген, өзінің жігіттеріне деген ниетінің, көңілінің жақсы екендігін, мінеки нағыз ер азамат екендігін осы кісі сол жерде көрсетіп, мені жаңағындай кейіннен ақтап, партбилетімді алып, маған өте үлкен көмек болып, семьяның арғай бала шағамды бағып, өз өмірімді сүріп кетуге үлкен көмегі болды. Үлкен рахмет. Кейінде ол 86 өткеннен кейін ең қиын жыл 87 жыл болды. Сол кезде жаңағы партиялық жазалау, комсомолдан шығару, жұмыстан шығару, жастарды институттан шығару деген сияқты үлкен науқан жүрді ғой. Мұны ұйымдастырған кім, кінәлі кім, Колбиннің кезінде. Сол кезде мұқан енді жаңағы қалалық партия комитетінде жүрген кезде енді көптеген мәселелер, арыздар, жаңағы нелер бәрі сөзге түседі. Кейде біз аудандарда біз қараймыз. Сол кездескен кезде күйініп, осы қолдан кесе әйтеуір, осы жағдайдан қалай шығамыз деген сияқты мәселелер көбінен айтылып жүретін. Бұл енді үлкен парасаттылығы, отан сүйгіштігі. Желтоқсан оқиғасын тіркестіріп, мына Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің көп жыл басқарған ректор Алматы қалалық партия комитетінің бюро мүшесі Өмірбек Арсланов Жолдасбек деген азамат болды. Мінекі соғылған тағылған негізсіз. Өмірбектің өзінің табандылығының арқасында болар, сол Москвада айлап, жылдап жатып алып, партия билетін алып келді. Сол пленумда қатысып отырған кім? Меңдібаев. Ғана отырған Меңдібаевтың мысы басып, бірде-бір адам сөйлейді деген, күтіп отырған, сөйлеп қалады деген адамдардың өзі бір ауыз айтпады. Москвадан келдім мәке. Онда партия бақылау комитетінің төрағасымын. Келіп, сол өзімнің кабинетімде асыра сілтеу болған, осындай негізі кінәлар тағылған бүкіл халыққа өзіміздің орталық телевидение арқылы
хабар етті. Бізде мұсылманда бір сөз бар. Ынсап дейді. Ынсапты азамат. Ынсапсыз болса, жаңағыдай бүгін көп олигархтың біреуі болып отырар еді. Менің айтайын дегенім, әкесінің ізбасары, елінің ұлы, көптеген ата-ананың балдары осы ізмахантай болса екен деп тілейтінді анық. Себебі нағыз қазақтың ұлы, нағыз қазақтың патриоты, нағыз азамат деп білемін. Министрлер кабинетінің ұсынысымен Казбитсоюз бұрынғы халыққа тұрмыстық қызмет көрсету министрлігі төрағасының орынбасары қызметіне сайланды. Кейіннен бұл мекеме қызмет мемлекеттік акционерлік компаниясы болып қайта құрылды. Компания президенті Жамбыл облысына белгілі азамат Кеңесхан Ақаевпен 1998 жылдың желтоқсанына дейін аяңғалтық жұмыс жасап, осы салада жүргізілген жауапты жекешелендіру саясатын іске асыруға атсалыстық. Осы саланың және Алматы қаласының қарқынды дамуына салмақты үлес қосып, еңбек сіңірген елімізге танымал азамат Қаһарман Бабағұлов ағамызбен қызметтес болдық, жақын қатынастық. Махамбет-Али ағамыз 1998 жылы желтоқсанда Қазақстан Азаматтық партиясы Алматы қалалық комитетінің төрағасы болып сайланып, қала аудан басшыларымен тіл табысып, президентіміздің көп партиялықтың болуы, пікірлердің плюралистігі және демократияны дамыту жөніндегі саясатын оңтайлы жүзеге асыру мақсатында қаланың барлық аудандарында партия бөлімдері құрылып, қалыптасуына тікелей қатынасты. Республика парламентінің және Алматы қалалық мәслихатының депутаттарын сайлауды ұйымдастыруға және өткізуге күш жұмсап, депутаттыққа Азаматтық партиясынан көптеген білікті кандидаттар ұсынылып, оның көпшілігі жоғарғы және жергілікті билік органдарына депутат болып сайланды. Махамбет қай салаға бармаса да, Махамбетті көп қаланың көбі таныды. Бұның артынан еруге болатынды өте сенді оған. Басқа біреу болатын болса, бүйтіп құрыла алмайды бұл партия, гражданская партия құрылмас бет, екі талай деп санаймын. 2000 жылдың сәуірінен Зейнет демалысына шыққанша Қазпошта акционерлік қоғамы орталық аппаратында жұмыс істеп, еліміздің пошта саласын дамыту және пошта жинақ жүйесін дамыту туралы бағдарламаларын жүзеге асыруға өз үлесін қосқан Махамбет-Али ағамыз 2006 жылы ел тәуелсіздігінің 15 жылдығын мерекелеуге байланысты байланыс және ақпарат саласын дамытуға қосқан үлес үшін құрметті байланысшы атағының, ал 2009 жылы республика президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен ерен еңбегі үшін мемлекеттік медалінің иегері атанды. Партия совет органында үлкен қызмет жасады. Ол қызмет емес, Махамбет-Али сол уақытта жүргенде Аралды ұмытқан жоқ қой. Сондықтан мен Аралдың атынан, балықшылардың атынан ініме рахмет айтамын. Осы мақаңның арқасында мен сол жоғарғы оқу орнын бітіртіп алдым бір күні. Бұйрық келіп тұр ғой, сен институтқа түстің деп 10 жыл болып кеткен, тастап кеткеніме. Бұл да маған жақсылығы, ауылда елге деген жақсылығы. Онан кейін де осы қызмет табамында онша көп қол тимеді елге келуге. Кейіннен келіп тұрғанда хабарласып, осы мақаңның арқасында теңіз бенен көлді көріп қаламыз біз. Келсе бірден теңізге барып қайтайық, теңізді көрейік. Мақаңның қарапайымдылығы, мақаңның азаматтылығы, мақаңның бір сөзділігі, осындай бір бола ма болады, болмай ма болмайды, осының барлығы мақаңның өмірді көргендігім. Махамбет-Али ағамыз осы теңізге жылда бір келіп тұрады, осы өзінің елі, осы жерде туып өскен осы. Сондықтан ол кісіні таныстырған бізге талант деген досым болған кезінде. Махамбет-Али аға өмірде ағаға ықылас, іні парызы деген аталық қағиданы әркез басшылыққа ала, жақын жерлес ағалар мен інілерімізбен қатынасып, сыйласып келе жатқанын мақтан тұтады. Үлкеннен өнеге алып,
кішіге аға болып өнеге көрсету ата бабадан келе жатқан асыл мұра санайды. Ағалық, інілік қатынасты дәріптеп сақтап келе жатқан ағалары мен інілері Кеңес Бердалиев, Самат Жиенбаев, Құдайберген Саржанов, Мұратбай Маханов, Тілектес Сейітов, Мыңжасар Жалғасбаев, Жарылқасын Мырзалиев, Өтебай Аймырзаев, Арыстан Әлімбетов, Жайшылық Әлжанов, Шарап Нұрманов, Жарылқаған Мырзалиев, Мұқтар Бейсіп, тағы басқа замандас азаматтармен және иманды болғыр Әнес Өтегенов, Олжабай Сапарбаев, Оңдасын Алыбаев, Асылқан Сапиев, Ұзақбай Әміров, Талант Нұрмағамбетов, Досжан Панзарбеков сынды аяулы жандармен бірге өткізген алтын уақыттарды әркез есте сақтайды. Махамбет Али аға қазір зейнеткер. Егеменді елімізде қалыптасып келе жатқан тіршілікті көзбен көріп, жұбайы Күлжаханмен бірге отбасылы болған перзенттері мен олардан өрбіген немерелерінің ортасында ғұмыр кешуде. Әкем қайда деп сұрағанмын ғой, кішкентай болсам да. Сонда әкең міне деп мені өзімнен 5 жас үлкен ағамды көрсетеді екен, мен жыламасын деп. Сол мен 3 жасымнан бастап ағамды папа деп кеттім. Ең бірінші есіңде болсын деп, өзіңнің туысқандарыңа қанша шамаң келгенше көмектесті. Я начинаю рыбачить, он сидит, отдыхает, читает газеты, мне ребенку это интересно. И в процессе этого папа мне всегда объяснял познание жизни. И я могу сказать, что папа всегда прав. Вот сколько бы не пытались на самом деле с ним не согласиться, но в конечном итоге уже действительно потом выясняется, что папа был прав. Он хочет детей, внуков научить дисциплине, он хочет научить их аккуратности, чтобы вот они были, им же завтра эти качества все помогут. Вот, чтобы если они будут относиться к себе вот так сдержанно, строго, могут управлять собой, то и в жизни им будет лучше. Қазір мен келінімнің қызын келін қылып жұмсап отырмын. Мына құдалығымыз айналайын, мен осы отанға әулетке арданан келінімін өзім. 12 жылдың ішінде біз бұл кісілерден ешқандай жаманшылық көргеніміз жоқ, қайта жақсылық көріп отырмыз. Осы басымыз әр уақытта бірге. Это наша большая семья, которую мы все очень любим. И особенно бабушку с дедушкой очень сильно любим и уважаем за их мудрость. Я помню, как нам Аташка всегда, когда мы раньше жили в Казахстане, я еще маленькая была, Аташка приезжал к нам часто на бальзака спать обедом. И когда он приезжал, всегда на улице играла, и потом, когда приходила Аташка, все мы друзья говорили так: вау, это твой Аташ, твой Ата, он так одет, красиво, так знатно, как в костюме, элегантно. И я тоже всегда была достойна, горда за него. Өмірге деген бір соншалықты күш қуаты, бәрін істеп, барлығына көмектесіп. Он связующее звено между всеми поколениями. Он ценит, то есть своих предков, он понимает, что это передается из поколения в поколение. Қазір енді Аллаға мың қата шүкір деп отырмын жаным. Кейбіреулер бар, жаңағы байлықпенен масаттанып кеткендері бар. Осы жұмыстың кезінде ештеңеге араласа алмадым деп көп ойланатын еді Махамбет Али. Енді Құдайға шүкір, қазір мінекей Алланың бұйыртқан несібесін алып, еліне, халқына шамасы келгенше қызмет істеймін деп жүр жаным. Жеріңді жеткізетін ағайын, өтпей жатқан сөзіңді өткізетін ағайын, іс түскенде басына қарасатын ағайын, хабарсыз кетсең сағынып алашатын ағайын, іс түскенде басына қарасатын ағайын, хабарсыз кетсең сағынып алашатын ағайын. Шөмішкөл
Қазанкөл, тағы басқа да көптеген көлдердің тағдыры соңғы жылдары ауыл тұрғындарын қатты алаңдатып келген. Туған жердің қадірін шетте жүрсең білерсің демекші, осы көлдерді суландыратын Ардана Жарма каналын салу мәселесін Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаев мырзаның қарауына ұсынып, осы азаматтың қолдауымен құрылысқа тиісті қаражат бөлініп, Жарма каналының жұмыстары 2014 жылдың күзінде сәтті аяқталып, халық игілігіне пайдалануға берілді. Біз келіп тұрған жеріміз мына Бекарыстан кенті менен мына Шөмішкел елді мекеннің ортасында тұрмыз осы тұрғанда. Мына жерде Сырдария тұр мінекей. Сырдарияның осы жерінен канал қазылып, мына артымыздағы шлюз арқылы осы жерден елге су барады. Мына жерден Котанкөлге су барады, сосын Шөмішкөлге су барады. Ал енді осының барлығы мына Шөмішкөлдің халқының, елінің осы бір 10 жылдан бері көтеріп жүрген мәселесі. Ал енді қазақта мақал бар, ел үшін, ел үшін дейді. Осының аяғынан басына шейін жүрген мынау көзінше мақтанған емес Махамбетәли Ізмаханов деген азамат. 2014 жылы Қазалы ауданы Қожабақы елді мекеніндегі Баба бейіті жанында ұрпақтарының күшімен жаңғырту жұмыстары жүргізіліп, Қаратау тауының тасынан қаланған жаңа Баба кесенесі тұрғызылды. Sağında otara tamı tiliyim bet Sınasam uydam ortaq iğis elde Жағалай сар төбені жейдаған қамысын отқа жағып пішенін жеп Жамангүл Айдарбекпен мапа гүлмек Шығадай жыландығы әртірлі шөп Жігітке жаздың күн айман табылар белшежі бітерінді үйтсау еңбек Жігітке жаздың күн айман табылар белшежі бітерінді үйтсау еңбек Өткен 2015 жылдың қыркүйек айында Арал қаласына кірер биікте қазақ хандығының 550 жылдығын мерекелеу шеңберінде Батыр бабамызға оның ержүрек перзенттеріне арналып тарихи композициялық ескерткіші ашылып, астар атылып, құран бағышталды. Жас ақындар сайысы, ат жарысы, тағы басқа спорт түрлерінен жарыстар ұйымдастырылды. Ел аузында Ақсауытта Айдарбек батыр болып аталып кеткен бабаның 4 ғасыр бойы ұрпақтарында сақталып келген қасиетті қайқы қылышы табылып, салтанатты түрде тарихи мұражайға тапсырылды. Бауырларымыздың осындай игілікті бастамаларын қолдап, жарқын имандылық істің ортасында болғаныма жаратқанға шексіз риза. Бүгін өздеріңіз куә болып отырған Ақсауытта Айдарбек батыр бабамыздың 16-17 ғасырлардағы ұлт азаттық жолындағы күреске толы ғұмыры, оның қастерлі есімін ұлықтау тәуелсіздігіміздің тұсында ғана мүмкін болған зерделі шындық. Құрметті Ақсауытты Айдарбек батырдың ұрпақтары. Адам өлген күні өлмейді дейді. Ұрпағын ұмытқан күні өледі дейді. Демек, ұрпақтары ұмытпаған екен Айдарбек батырды. Қаншама халық жиналып, міне бүгін соның куәсі болып отыр. Айдарбек батыр міне тұр. Бұны ұрпақтары тірілтті. Бұның барлығы біздің тәуелсіздік алғанымыздың арқасында. Әумин десең міне бата, қолдасын Қыдыр ата, қыдырларын қияласын, бастарыңа бақытты ұяласын. Айдан амандық берсін, жылдан есендік берсін. Әуел Тәңірім қолдасын, еш жамандық болмасын. Кетпес дәулет берсін, кейін пейіл берсін. Бастарыңа бас қосылсын, жастарыңа жас қосылсын. Перішті қолдасын, жолдарың ақ болсын, бастарыңа бақ болсын. Мұраттарың асыл, ниеттерің қабыл болсын. Алхамдулилла, алхам берекетін берсін.
Алла Тағала ата-бабамыздың әруақтары, әжелбек Ақсауытта ата-бабаларымыздың Алла Тағала бала шаға немерелерімізге шейін, шөберелерімізге шейін жәрдем болып, Алла жаны хақ жан болып жүрсін. Ал енді жаңа айттым ғой, мына жұмыс басқарып жүрген мың қосыдан бір басшыдан, мына әсіресе айтатыным, мына кімге Махамбет Алиға өмір жасын ұзақ болсын Алла, осы бастаған елердің барлығында өмір жастарын ұзақ болсын, тақтарыңа тақ, бақтарыңа бақ қосылсын, Алла әумин етсін. Міне, қамшының сабындай өмір, дария суы сияқты зулап ағып жатыр. Оның өткелдері дегеніміз бәлкім осы болар. Шөмішкөлдей көлдер, елді мекендер тек осы мәңгі өмір шындығының куәсі сияқты. Бәйтерек бұтағымен, адам ұрпағымен жасайды дегендей. Жаратушымыздан санасы терең, егеменді еліміздің жарқын болашағына қызмет жасайтын ұрпақтарымыздың аман болуын тілеймін. Көгілдір көлден не пайда, жағасы жайсыз жар болса, су ашып балық аз, жиегі таяз тар болса. Көк аспаннан не пайда, көгінде күн күлмесе, қыздар жиған мақтадай, ақша бұлттар жүрмесе, биік таудан не пайда, шыңында аққар жатпаса, сылдырап аққан тау суын сүйсініп балдай татпаса. Жайқалған баудан не пайда, жемісін жазда татпаса, шаршап бір келіп жұмыстан саясында жатпаса. Жарық күннен не пайда, үйіңде таңың атпаса, бұл өмірде қызық не, бұзығың шулап жатпаса. Байлықтан жиған не пайда, артыңда ұрпақ қалмаса, түн ұйқыңды бөлгізген сәбиден қолың талмаса. Ер жігіттен не пайда, қолына қару алмаса, елін жарын туғанын дұшпаннан сақтап қалмаса. Аталы ұлдан не пайда, баталы сөзді ұқпаса, арақ ішіп мас болып, үлкенді үлгі тұтпаса. Бір туғаннан не пайда, бірлігі оның болмаса, ыстыққа бірге жылынып, суыққа бірге тоңбаса. Ағайыннан не пайда, көр алмай сені күн десе, фәнидің жалған екенін тірлікте ойлап білмесе. Сансыз достан не пайда, жаныңды сенің сезбесе, шындықты бірге іздесіп, қиындыққа төзбесе. Жастық шақтан не пайда, жалында бір жанбаса, айлы түнде қыдырып, махаббатқа қанбаса. Кәріліктен не пайда, қартайып қызық көрмесе, асырап бақ